Индонезияның Ламбок аралында бүгін тағы да бір зілзала болды. Қуаты 6.2 балдық дүмпуден ғимараттар құлаған. Адамдар жапатармағай көшеге шығып жатыр. Сейсмологтар аралда әлі де кішігірім дүмпулердің болып жатқан мәлімдеді. Жер сілкінісі көршілес Бали аралында да сезілген. Соңғы мәліметтерге сай жексенбіде болған қуаты 6.9 балдық зілзала құрбандарының саны 347-ге жеткен. 1,5 мың адам жараланып, 150 мыңнан астам тұрғын үйлерін тастап кетті. Қаза болғандардың нақты саны әзірге белгісіз. Өйткені құтқарушылар мен жергілікті биліктің мәліметінше, кейбір аудандарға құтқарушылар әлі де жете алмай жатыр. Сол себепті құрбандардың саны әлде қайда көп болуы мүмкін. Осы Ламбок аралында шілденің соңында да зілзала болып, ол кезде 17 адам қаза тапқан еді. Жер сілкінісі біз теледидар көріп отырған кезде болды. Соңғы уақытта дүмпулер жиі қайталанып жүр. Қатты қорқып қалдық. Теңселісті сезген кезде далаға жүгіріп шықтық.